Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless. Қайырлы таң, қалайсыздар? Сағат таңғы 6. Менің YouTube-тағы алғашқы видеом неден басталады? Бұл бірінші видео, менің челлендждің бірінші күні. Яғни 85 күн бойы жалғасатын менің челленджім. Бұл жерде не болады? Бізде бірінші 4 пункттан тұрады. Бірінші пункт ол бізде расписание, яғни менің случайымда сағат 8-ге дейін ұйқыдан тұру. Екінші ол бізде обучение, яғни кітап болсын, любое обучение. Бұл жерде менде аудиокниганы таңдадым, яғни 15 минут аудиокнига тыңдаймын бір күнде. Минимум тыңдау керек, менде кітап болса, онда 15. Потом үшіншісі ол тренировка, яғни қазір таңғы 6-да мен тренировканы бастаймын. Бірінші пунктта тренировать жатырмын, яғни бұл жерде 15 минут бойы тренировка или прогулка, растяжка, в общем, денсаулыққа арналған 15 минут. Потом төртіншісі ол самый хардкор сол сияқты мен үшін, потому что мен видео айтып, оның алдында видео түсірген жоқпын, мен тек IGTV-ге қатысып жүрдім да, челлендждерді. Бұл жерде каждый күн сайын YouTube-қа бір видео салып отыру. Бұл челлендждің мақсаты, вообще нәтижесі ол деген, сен прямо дисциплина дегеннің королі болу керексің ғой. Яғни бұл жерде 85 күн бойы сенің нәпсің прям тәрбиеленеді, и сол тәрбиеге дұрыстап салу. Сол үшін самый бүкіл пункттар, даже сен ойлайсың, басында челлендж басында 2 күнде 2 кітап оқимын, это нормально, изи айран деп. Но даже күніне регулярно жасау, самый қиын нәрсе сол нәрсе. Сол үшін бұл челленджді мен қабылдадым. Енді бұйырса до конца барамыз. Менде соңында ощущение қызық болып тұр. Соңында, когда 85-ші күні мен видео салам ғой YouTube-қа да, сол кезде қандай ощущение болады екен, елестетіңізші. Челлендж вообще любой нәрсені күнде жасау 5 күннен артық болмайды да, көп адамдарды. Менде максимум 32-ге барған. Бірінші челлендж 32-ге дейін бар, екінші челлендж ол неге дейін бар, 16-ға дейін бар. Сол үшін бұл мен прям андай қоздырады да, андай қылып. Андай қалай айтсам болады. Прям сезгім келіп тұр, 85-ші күні видео салған кезде, 85-ші күні мен кітап оқып болған кезде, соңғы 85-ші біткен кезде мен қандай адам боламын да. И сол нәрсе, прикиньте, 85 күн бойы ол бір нәрсені жасай бер, даже дисциплина бар, система бар да. И сол ощущение мен сезгім келіп жүр. Сол үшін, бұл неде, даже сен английский надасаң, сен Englishman in New York болып кетпейсің да, но сендегі самый главный нәрсе, сен дисциплина болады да. Сен 85 күн бойы жасап болғаннан кейін, сен любой нәрсені алып айырып жібересің, потому что сенде өзіңе уверенность пайда болады да, что мен жасай аламын, мен любой нәрсені жасай аламын деген сияқты. И сол кезде сен шынымен сен айта аласың да, мен жасай аламын деп, потому что сенің өзіңнің сөзіңмен ісің екеуі сәйкес келді да. Сол үшін бірінші күн енді қалай болса да осылай басталады, 85 күн бойы YouTube-та видео болады, инсайттармен бөлсем, барлығымен қалай обучение, қазір қандай точка А ғой, но YouTube-бүйті қараған кезде да, и точка Б-ға дейін қалай жеттім, сол барлық путьті сіздермен бірге бөлісетін боламын. Так что алыстамаңыздар, каналға тіркеліңіздер. В общем, біз кеттік. Негізі ішім ауырып тұр бар ғой. Жүгіріп бастап жатыр едім. Кім айтты оңай болады деп? Оңай болмайды. It's a habit, clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around. Таймер қосып қойдым, 15 минутқа. Тренировка басталған кезде 15 минутқа таймер қоямын. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. Got a body like a coke thing. О, біздің
мынандай бар ғой еще. Былай қалай болады екен? Неге 85 күн да? 85 күннен кейін мен туған күнім болады. 14 ноябрь. Сол туған күнге дейін жаңа адам болып кеткім келіп тұр да. Сол міндет. Не үшін 85 деген сұрақ? Сол жауап. Бәрімізде попытка болды ғой, ютубқа бірдеңе түсіруге еді. И когда сол үшін ұяласың, мен блогер болып кеттім ба деп айтады деген сияқты бір ойлар сені блоктайды да. Но былай қарасаң, если қазір түсесең, сен потом қарағанда тоже жақсы да. Күшті болып қарайсың. Воспоминания ғой. И сен қазір сол ұялып отқан адамдар білесіз ба? Через какое-то время, допустим, 20 жылдан кейін адамдар бола ма, болмай ма, сен білмейсің даже. Ну, скорее всего, болмайды, но өмірінен кетпейді. Ну, кетуі да мүмкін да, но суть сенен болмайды да. Сен ұялып жүрген адамдар. Олар өзі шығатымен кетіп қалады. А сен сол кезінде содан ұялдың да. Соласын салмадың да ютубқа видео. Инстаграмға сторис шығармадың да. Потому что ойладың, олардан ұялдың да. Олар не дейді? Малды мазақтайды. Блогер деп айтады, анау деп. Бұл блогер бұл дәмес қой әңгіме. Сен если видеоға түсірсең, сен уже бір комплексін жеңдің да. Если сен сұрамайтын болсаң, сен түсіруге қысатын болсаң, сенің вот сол жақты өзгерту керек деген сияқты сигнал ғой. Сол үшін соны өзгертіп, соны наоборот түсіріп, салып ютубқа. Сонда сен когда қорқатын нәрселер жасай бересің ғой. Сен жаңа адам боласың да, жасағың келмейтін, неден қысыласың. Сол кезде адамдар новый адам болады да. А то сен былай жүре берсең, өмір скучно болып кетеді да. Но саған скучно болуы мүмкін, сен просто рутина кіріп кетесің да, айналып жүре бересің. Сол үшін неден қорқасыздар, соны жасаңдар. Неден қысыласыңдар, мен жасалмаймын деп ойлайсыздар, соны жасаңдар. Андай сомнение болады ғой, сол сомнение болған кезде сол затты жасау керек. И ерінген кезде. Так что давайте сынбаңдар. Сендер де бастаңдар челленджді. Мен бастайтын болсаңдар, айтыңдар, давай мен бірге бастаймын деген сияқты. Көмектесіп телеграмда жиналайық. Ал саған не керек жасауға тілден? Тренировканы бітірдік, бірінші пункт кетті, сағат 7 болып қалды, бірінші пункт уже бітті. Екінші пункт бізде обучение, қазір үйге барам, душқа түсем, тамақ пісірем, завтрак пісірем, сол кезде параллельно аудио книганы бітіреміз. Үшінші курста 2019 жылы көктемге таман менде 71 күнге созылатын челлендж қабылданған болатын, оны көп адамдар біледі, жаңадан тіркелгендер білмейді. Сол кезде мен 32-ші күнге дейін жеттім да, сол кезде сессия болды, ол причина. И менде довольство болды, 32 прикинь деген сияқты, мен алғашқы челленджім болатын. И содан кейін 32 күнге жетіп қадап қалдым. И енді соны қазір неше жыл өтті, 3 жыл өтті, 2 жыл өтті ма? 2 жылдан кейін соны жандандырып, қайтып челленджді қабылдап, более хардкорна қылып, сол кезде мен челленджда мен камераға сөйлеуге ұялатынмын да. Еще ағылшын тілін оқып жатқан кезім болды, ағылшын қатты сөйлей алмаймын, қазір уже ұмытып қалдым, бір жылдай сөйлемедім. Енді сол кезде мен камераға сөйледім, и еще ағылшынша түсірдім соны. Сол челленджі, осы қазір сөйлеп жатырмын ғой қалайша. Дәл солай ағылшынша түсірдім мен. Мә саған керек болса тайыр деп. И потом сол арқылы двойной хардкор болғасын тез алынып көттірім, мен қазір елсетсем алдында видеоларды қарадым, тағы бір мотивация алдық, балдармен қарап, маған қарап, мен баяғыма қарап. И сол үшін қайтып соны жандандыру керек болды, потому что ол сені басқа адам қылады, вообще басқа адам қылады сені. Даже 30 күннен кейін сен уже басқа адамсың да, ана қарағанда. Сол кезде сен байқайсың сен өзің қалай өзгеріп жатқаныңды, когда сен өмірің бір типті болып кетпейді да, сен каждый раз дамай бересің. И сол нәрсе сені өсіреді да. И сол кезде мен телефон жоқ менде Samsung болды. Сол кезде мен қызымның телефонын барып алып, каждый суббота воскресенье симкамызды ауыстырып, ода iPhone 8 Plus болды. Соны алып ауыстырып, сонымен түсіріп, тағы да бір апта түсірмей тек істеп жүріп, суббота воскресенье алып тағы да түсіріп, и маған причина болған жоқ та жасамауға. Негізі болды ғой, телефон жоқ, мен қалай түсірем, качество быт шыт қой Samsung деген сияқты. Мен айттым да, жоқ, кімнен сұрайым, алып көтем, түсірем и дальше кетеді деп. И солай мен Атакентке барып, телефонды алып, қайтып келіп, түсіріп, сөйтіп жүрген картошка кездер негізі. Но айтамын, в любом случае сенде, если жасамайым десең, причина көп та, а жасайым десең, причина аздау сияқты болып көреді. Но оған причина жоқ та негізі жасамауға. Суды қараңдаршы.
шыққым келді ғой күшті. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down. You already know. What the fuck is in my face? You gotta go. I'm on the chase now. I'm my own. I got a chance to break. Посуда жуылды, пол жуылды. Control the fate now. I control my flow, and I know that I'll be great. How putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. Сағат кешкі 7:45. Бүгін Travel Day вебинарға дайындалып, бүгін кешкі вебинар болады. Мен немен алысатынын барлығын келесі алдағы видеода айтатын боламын. Бүгін соған дайындалдық, сонымен жұмыс жасадық. Оны видеоға түсіреміз, потому что жұмыс фокусты талап етеді. Бүгін енді бірінші күн 3 пунктты объективно орындап тастадық. 4-ші пункт қазір монтаждаймын. Салам, менімен бірге болыңыздар. Инсайттан бөлек ол инсайт емес, өзіме айтатын сөз. Больше жасауға қорықпа. Больше жасасаң, көп жұмыс істеп қойдың, ощущение вообще болмау керек. Всегда аз жұмыс істеп. Сен жасай бересің, жасай бер. Сен жасай берген сайын, сен результатқа да таңғаласың, мен осыған да істеймін деп, Алла саған берген кезде бере бер, сен сол кезде ощущение керек. А мен шамал жасап қойып, алды мен жасадым ғой деп сұрасаң, бермейді ол. Сен вообще оны ойламау керексің, маған бере ме берекен деп. Просто жасай бер. А так көп жұмыс жасап қойдың, сен қолдан шықпайды. Вообще мен көзім жетті, оказывается, сен қарайын ғой, көп жасайсың ғой, қолың шықпайды деп. Вообще қол түспейді, мне кажется. Первый рет егер мен көп жасап қойсам, егер мен адам көп жасап қойсам, мен қол түсіп қалады деген сияқты. Ол қол түспейді деген кажется. Сол үшін жасаң да, и сол кезде саған Алла по-любому саған достойный нәрсені береді. Сен одан көп жұмыс, одан аз жұмыс жасасың ба, берекең аз болады. Сол үшін жаса, егер көп, шынымен көп тапқың келсе, көп байлық, көп береке алғың келсе, просто көп жасай бер. Тоқтама, жаса. Дым болмаса да үй жинап кет, үй жинатқан кезде, былай ыдыс жуатқан кезде, картошка жуатқан кезде маған инсайттар келеді. Балдарға айтамын, мен картошка жуаттым, осындай инсайт келіп прикинь деп. Олар ва дейді айтады, андай қылып таңғалып келмей, сен картошка жуатқан кезде деп не сияқты. Потому что екеуміз Марлан Шешінбайдың бір постын көрдік та, мен картошка жуатқан кезде, мынандай тамақ жасаймын деп айтып, жасайын деп тұрған кезде, Марланның постын телефон бүйтіп қойып отыр едім ғой. Сол кезде постын көріп қалдым да. Мен оқып қалам да. Яғадым, кәдімгі деп картошканы жасаймын да, оқып қалам да, ема деп вук не прозрение болады. Сол постты үйдегі балада көрді да, сосын айтамын ғой. Осы айтты ма дейді, сосын айтамын ғой. Мен оны вообще көрген жоқпын, мен мынаны көрдім деп айтадым ғой. Мен ана жердегі басқа смыслы көргем ғой. Когда сен іс-әрекет барасың, саған басқа смыслы береді да, саған керек. Сен все равно көп іс-әрекет етсең, іс-әрекет кезінде сен көп не аласың, көп инсайт аласың, көп керек нәрселер аласың. Сол үшін всегда жасай бер. Никогда ойлама, что көп жасадың. Всегда аз жасадың деп та, так до конца. Сосын кім менімен бірге бастағысы келеді, ертеңнен бастайсың ба, давай телеграмға жиналайық. Кім депрессияда жүр, кім вообще қолынан келмей жүр, кімге сынақ керек болып жүр, кім өскісі келеді. Давайте бірге самый идеальный момент келді. Бұл видеоны бостан-бос көрген жоқсыңдар. Это тоже сигнал. Давайте.